Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен осындай керемет крем дайындаймыз. Тортқа арналған универсальный, әр тортқа келе береді. Ол үшін бізге салқын сливкиміз сахарный пудрамен бірге араластырамыз. Миксерімізді қосамыз. Және де творожный сыр керек болады. Творожный сырымыз бен сливкиміз міндетті түрде салқын болу керек. Біраз араластырып алған соң, сахарный пудрамыз ерігеннен соң өшіріп, қайтадан творожный сырымызды саламыз. Барлығын бірден салмаймыз. Мен екі бөліп салдым. Әр тортқа келе береді, өте керемет. Осындай өзінің жаңағыдай текстурасын ұстап тұратын крем жасап көріңіздер. Арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.